Саламатсыздар ма, білім алушылар. Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жаңатас қаласы. Мұхтар Әуезов атындағы мектеп гимназиясы. 7-ші сынып информатика сабағын бастаймыз. Информатика пән мұғалімі Смайлова Гүлзира Әлбекқызы. Сабақтың тақырыбы – деректер форматы. Оқу мақсаты – деректердің типін жіктеу, деректер типтерін топтастыра білу, деректер форматын өзгертудің тәсілдері мен жіктелуін меңгеру. Ұяшықтар форматы сұхбат терезесіндегі кейбір командалардың қызметін пайдалану. Бағалау критерия. Деректер типтерін топтастыра біледі. Деректер форматын өзгертудің тәсілдері мен жіктелуін меңгереді. Ұяшықтар форматы сұхбат терезесіндегі кейбір командалардың қызметін пайдалана алады. Жаңа тақырыптың оқу тапсырмалары сіздерге алдын ала берілген. Бүгін сол жаңа тақырыпқа байланысты кері байланыс тапсырмаларын орындаймыз. Жаңа терминдік сөзді еске түсіріп жіберейік. Деректер типтері, типі данных, data types. Мәтін, текст, текст. Сан, цифр, digits. Формула, формула, формула. Компьютер кабинетіне кірген кезде міндетті түрде қауіпсіздік ережесін сақтауымыз керек. Бағалау түрін айтып өтейін. Инсталайк арқылы бағалаймын. Әрбір дұрыс жауап берген тапсырмаға бір лүпіл басып отырамын. Үш лүпілден жоғары алған білім алушыға very well. Өте жақсы. Ал екі лүпіл алса, good. Жақсы. Ал екіден төмен болсақ, not bad. Орташа. Ал енді білім алушылар, осы тапсырмаларға жауап береміз. Бірінші сұрақ. Электрондық кестедегі деректер форматын атаңдар. Екінші. Жалпы формат қай кезде қолданылады? Үшінші. Деректер форматын қалай өзгертуге болады? Төртінші. Сандық деректер мен мәтін типінің ерекшелігін неде? Бесінші. Салыстырмалы адрестеу дегеніміз не? Алтыншы сұрақ. Абсолюттік және салыстырмалы адрестердің айырмашылығы қандай? Келесі тапсырма. Сәйкестендіру. Электрондық кесте элементтерін форматтаудың командаларын анықтаңыздар. Тапсырмаларды. Шекараларды белгілеу. Форматтау мәнерлері, қаріп топындағы команда, мәтінді туралау берілгені. Енді кестелермен сәйкестендіріңіздер. Келесі тапсырмамыз. True or false әдісі арқылы берілген тұжырымдардың дұрыс бұрыстығын true-false таңбаларымен белгілеңіздер. Бірінші, мәтін ұяшықтардағы символдар, сөздер мен жолдар жиынтығын қамтиды. True or false. Формула деректерді есептеу мен талдауға арналған Excel-дің арнайы құралы. Үшінші, ақша санды уақыт
бірліктерінде көрсетеді. Пайыз нақты сандарды бөлшек түрінде көрсетеді. Бесінші сұрақ. Яшықтар форматын, формат ячейк, тышқанның оң жақ батырмасын басу арқылы шақырамыз. Ал енді балалар, осы тапсырмаларды жалған ақиқат екенін жауап береміз. Дескриптор. Офис бағдарламасы бойынша берілген тұжырымдамалардың ақиқат немесе жалған екенін анықтайды. Microsoft Excel терезесінің ұяшықтардағы формула енгізілу жолдарын анықтайсыздар. Келесі тапсырмамыз ойлан табәдісі арқылы жұмбақтарды шешіп, жауабын үш тілде айтасыздар. Бірінші жұмбақ. Тұрады ол жолдар мен бағандардан, және тұрар ұяшықтар ағымынан. Кәне ойланып көрейік ол не екен, баған менен жолдарды қиылыстырған. Екінші жұмбақ. Кестенің бір негізгі элементі көлденең яшық құру қызметі. Яшық емес, баған емес, ол не екен? Кестенің негізгі болған қызметі. Үшінші жұмбақ. Тік төрт бұрышқа ұқсайды, елемей кетуге болмайды. Баған менен жолдардың қиылысы. Кестеде қай элементті құрайды? Ал білім алушылар, осы жұмбақтардың шешімін табайық. Келесі тапсырма. Кім жылдам әдісі арқылы өз шапшаңдықтарыңызды танытып, жасырынған бос орынға деректер типінің ең басты кілттік сөзін тауып, дұрыс орындасақ, жасыл смайлик жанады. Ал тапсырманы қате жауап берсек, қызыл смайлик жанады. Келесі. Деректерді есептеу мен талдауға арналған Excel-дің арнайы құралы. Кілттік сөзін табамыз. Үшіншісі, бұл яшықтардағы бүтін немесе нақты типті қамтуға арналған деректер типін анықта. Ал балалар, кілттік сөзін табайық. Кім жылдам екен? Дескриптор. Деректер форматының қызметін анықтап табасыздар. Сабақты қорытындылай келе, кестемен жұмыс. Файлдың кеңейтілім түрін анықтап, кестеге тауып жазасыздар. Файлдың түрі мәтіндік файл, дыбыстық файл, графикалық файл, бейне файл. Файл кеңейтілімін табаңыздар. Үйге балалар, практикалық жұмыс, түрлі деректер форматын пайдаланып, кесте құрасыздар. Онлайн мектепте сіздерге қосымша тапсырмалар берілген. Жұмыс жасаймыз. Бір ауыз сөз кері байланыс. Есіміз арқылы Google Forms платформасында
Берілген сауалнамаға жауап пен ұсыныстар бойынша хабарлама жібересіздер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды, балалар. Назарларыңызға рахмет.